Қазақстандық музыкант Англияның Лидс қаласында өткен әлемге әйгілі байқауда бас жүлде жеңіп алды. 23 жастағы пианинашы Әлім Бейсенбаев 3 жылда бір рет ұйымдастырылатын халықаралық өнер додасында топ жарды. Жастармен Лондондағы меншікті тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы кездесіп қайтты. Нам нужно было принести репертуар примерно... Бізге шамамен кемінде 300-350 минуттай репертуармен қатысу керек болды. Орындалатын шығармалардың көлемі көп болғандықтан өте қиын байқаулардың бірі саналады. Жеңісінен кейін Warner Classics лейблы күні кеше менің жеке альбомымды басып шығарды. Оны Apple Music және Spotify қосымшалар арқылы тыңдауға болады. Әлім фортепианады 5 жасынан ойнайды. Клешбейси Итва атындағы музыкалық мектепте, және Аубакырова және Мәскеудегі Чайковский атындағы консерватория жанындағы мектепте оқыған. 12 жасынан бастап, Англиядағы жас музыканттарға арналған Парсла мектебінде 18 жастан музыкалық корольдік академиясында атақты педагог Тесса Николсонның қолында тегін білім алған. Родители никто не музыканты. Атанамның өнерге қатысы жоқ. Мен үйдегі жалғыз музыкантпын. Ол кісілердің айтуынша, кішкентай кезімде дүкенге барғанымда шағын ойыншық пианино таңдап алыппын. Содан бері фортепиано менің өмірлік серігіме айналды.